Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен жоғарғы соттың ішкі қауіпсіздік қызметі бірлескен іс-шара жүргізіп, нәтижесінде 11 ақпанда Нұр-Сұлтан қаласында жоғарғы сот судьясы ірі көлемде ақша алған кезде ұсталғанын жоғарғы соттың баспасөз қызметі хабарлады. Ол параны жоғарғы сот кеңесінде жұмыс істеген кезінде Түркістан облысы аудандық сотының судьясын басқа сотқа ауыстыруға жәрдемдескені үшін алған. Пара берген аудандық судья Түркістан қаласында ұсталыпты. Детальдары ресми хабарламада жоқ. Дегенмен жоғарғы сот судьясының жоғарғы сот кеңесінде істеген кезде көрсеткен көмегі үшін деген сөйлем елең еткізді. 2018 жылдың күзінде сол кездегі президент Нұрсұлтан Назарбаев жоғарғы сот кеңесінің төрағасы Донақовқа былай деген. Я тебе для чего туда поставил? Білесің ғой? Чтобы не спрашивали тебя, сколько стоит стать судьей, сколько дать надо. Одно такса в районе, другое такса член областного суда. Высший судебный совет, ты сито для прохождения судебную работу получить. Я не могу же 100 раз это повторять. Жұмада сот жүйесін жаңғырту жөнінде президент Қасым-Жомарт Тоқаев кеңес өткізіп, жоғарғы сот судьясының парамен ұсталғанын масқара деп сипаттады. Нысаналы ығыл жалғастырады. Әділдікке жүгінетін соңғы нүкте сорақылық танытса сорыңның қайнағаны. Бірер күн бұрын білдей жоғары соттың судьясы пара аламын деп бар абыройынан айырылды. Ол Түркістан облысы аудандық сотының судьясын басқа сотқа ауыстыруға қолдау көрсеткен. Қоғамды дүрліктірген жағдайды президент масқара деп сипаттады. Вопиющий случай произошел на днях. Задержанный судья Верховного суда. Масқара, жоғары сот кеңесінің бұрынғы мүшесі аудандық соттың төрағасы болған 30 жылдық еңбек өтілі бар жоғары соттың судьясы ұсталды. Бұл оқиға қоғамды теңселтіп кетті. Жоғары сот кеңесінің және жоғарғы соттың басшылары осы оқиғадан сабақ алып, қажетті шешім шығаруы шарт. Сот жүйесіндегі жемқорлық мұнымен бітпейді. Соңғы 5 жылда Фемиданың 17 өкілі коррупциямен жазаға тартылды. Қатарында Түркістан облыстық сотының судьясы да бар. Теріс іс-әрекеттер үшін тағы 29 судья жұмысынан қуылды. Фемиданың барлық қызметкері сатылмайтын, кәсіби әрі заң үстемдігі үшін қызмет етуі тиіс. Сонда ғана біз құқықтық мемлекет және әділетті қоғам құра аламыз. Бірақ жемқор қазылар тазалау жұмыстары белсенді жүріп жатқаны анық. Осы үрдісті іркуге болмайды, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Судьяларға деген теріс көзқарасты өзгертіп, халықтың сеніміне ие болуға асығу керек. Бұған қоса саладағы бюрократияны түбегейлі жою қажет. Бизнес пен инвесторлардың да құқығы қорғалуы тиіс. Белгілі экономист Қайырбек Арыстанбеков соның бір жолын нұсқады. Мен мынандай ұсыныс жасар едім. Мысалы, мүліктік қатынастарды қарағанда сіздерде, мысалы, оның сомасы 100 миллион немесе 1 миллиардтан жоғары болса, тіпті бізде Астана қаржы орталығының Ұлыбританиялық құқықтық жүйесі бар. Соларға беру керек шығар. Ал мына тұрмыстық, сосын жанұялық, тағы да басқа істерді былай айтқанда бұны қалдыру керек бізде соттарда. Кәсіпкерлерді зор шығынға ұшыратқан мемлекеттік аппарат пен басқа да тұлғалардың ісі ауыр қылмыспен тең. Бірақ соны заңнамалық тұрғыдан шұғыл рәсімдеу қажет. Бизнес орта әзірге күресуге дәрменсіз. Мемлекеттік аппарат әдейі сондай шырғаланған матап отыр. Қарсы тарап бірді-екілі жағдайда ғана жеңіске жетеді. Осылайша жергілікті жерден бастап жоғары сотқа дейін шағымдануға тура келеді. Ортада шығындалатын тағы кәсіпкерлер. С этим тоже надо разобраться. Мәселені іс жүзінде де заңнамалық бастамалар тұрғысынан да шешу керек. Бұған қатысты тиісті тапсырма беремін. Ал арбитражға сарапшылар қауымдастығын тартуға байланысты ұсыныстарға жете мән берген дұрыс. Жоғарғы сот төрағасы судьялардың біркелкі жағдайда әртүрлі шешімдер қабылдайтынын баяндаған. Соттар қылмыстық процесті жүргізу барысында тергеу органдарына жалтақтамау керек. Егер сотта мемлекеттік айыптаушы сотталушының кінәсін дәлелдей алмаса, айыптау үкімін шығаруға болмайды. Судьялар табандылық танытса, тергеу амалдары сапалы жүргізілетіні анық. Қылмыстық қудалауға түскен азаматтардың құқықтары да лайықты қорғалары сөзсіз. Тоғытері таразы басында адам тағдыры тұрғандықтан судьялар тура биде туған жоқ қағидатын берік ұстануы керек. Сондықтан сот рәсімдері бәріне бірдей түсінікті болуы міндет. Президенттің осы талабына қатысты Бақтияр Бөлеулиевтің ұсынысы бар.
Ол бұрын экономикалық сотта қызмет еткен, қазір адвокат. Пандемия жағдайында сот барысы онлайн өтетіндіктен күдікті және адвокат екі жақта отырамыз дейді. Бұл айыпталушыны қорғауға толық мүмкіндік бермейді. Мен қорғауымда азамат, ол тергеу изоляторында отырады. Мен өз офисімде отырамын. А сот әрине өзінің жаңағы сот мекемесінде отырады. Прокурор да өз орнында отырады. Бірақ та мынау заңды түрде, теорияда болсын, практикада болсын, сотталушы мен қорғаушы әрине сот процесі кезінде ақылдасып отыру керек. Өзінің процесі жаңа құқықты процесін ақылдасып отырып соны шешу керек. 1 шілдеден мамандандырылған әкімшілік сот жұмысын бастайды. Бұл мемлекеттік аппараттың менменсінуін басады. Енді мемлекеттік орган тек жауапкер ретінде сотқа тартылып, арызданушы алдында ақталады. Реформаның жемісті жүзеге асуы әлбетте кәсіби кадрларға байланысты. Граждане имеют право знать. Азаматтар кімнің және сіңірген қандай еңбегі үшін сот болғанын білуге құқылы. Соттарды біліктілігі жоғары кадрлермен жедел қамтамасыз ету жоғары сот кеңесінің маңызды міндеті. Сондай-ақ жоғарғы сот кадрлардың тұрақтамау себебіне жан-жақты талдау жүргізу қажет. Сот құзыретін аумақ пен шектемеу туралы ұсыныс айтылды. Мәні мынада: егер жүктемесі көбейсе, соттың орналасу өңіріне қарамай IT бағдарламаға жүгінген жөн. Яғни талапкер мен жауапкер бір облыста, ал соттың басқа жақта отырып істі қарауына мүмкіндік туады. Не дегенмен, қашықтан өтетін сот процестерінің пайдасын жоққа шығаруға болмайды. Это станет действенным инструментом против коррупции. Бұл ұсыныс сыбайлас жемқорлыққа қарсы құралға айналып, еліміздегі соттардың жүктемесін біркелкі бөлуге ықпал етеді. Идея табан асты пайда болмады. Пандемия кезінде істерді қашықтан қарау белгілі бір дәрежеде артықшылығын көрсетті. Осылайша уақыт пен ресурстар едәуір үнемделді. Жалпы соттарда аумақ пен шектеме ұсынысы өте өзекті. Дегенмен жіті зерделенуі тиіс. Тәуекелдерді ескеріп, ықтимал қатерді бағамдай білу керек. Соттар заманауи технологиялардың жетістігін түгел меңгеруге міндетті. Ескі тәсілдерге орын жоқ. Мысалы, IT қызметтердің білім базасын құру. Сонда сот өз әріптестерінің ұқсас істер бойынша шығарған шешімдерін көре алады. Бұл соттың қате актілерді қабылдауына жол бермейді. IT игілікті тек сот емес, процеске қатысушылар да сезінуі керек. Мүдделі тараптар өз ісінің ықтимал нәтижесін мүлт жібергісі келмейді. Алайда ақпарат құпиялығы қатаң сақталуы шарт. Цифрландыру дейміз, онлайн процесс дейміз, технологиялар енгізіліп жатыр. Бірақ та осының бәрінде бір ұстаным болу керек. Ол азаматтардың құқық пен заңды мүдделерін бұзбауға тиіс. Иә, сот жүйесін реформалағанда цифрландыру өте маңызды. Дегенмен ең маңыздысы судьялардың әділ қазы болғаны. Бұл системаға әділет сүйгіш адамның ғана өте алуы. Нысаналы ғыл апта.